Kaspi Pay депозитін қалай ашады? Kaspi Pay депозиті – жылдық тиімді мөлшерлемесі жоғары және күн сайын сыйақы есептелетін кәсіпкерлерге арналған қолжетімді әрі ыңғайлы салым. Сіз оны Kaspi Pay мобильді қосымшасында кез келген уақытта онлайн аша аласыз. Ол үшін жеке банк сервисіне өтіңіз. «Депозит аштыру» деп басыңыз. Шарттармен және құжаттармен танысыңыз. Содан кейін Kaspi Pay мобильді қосымшасында сізге растау коды келеді. Оны енгізіңіз. Дайын, сіз депозит аштыңыз. Оған 3 күннің ішінде ақша салу керек. Kaspi Pay шотынан немесе басқа банктен аудару арқылы ақша салуға болады. Kaspi Pay депозитін осылай оңай әрі жылдам ашуға болады.